Астанада денсаулық сақтау және білім беру салаларындағы инвестициялық жобаларды жүзеге асыруға 23 миллиард теңге қарастырылған. Бұл туралы қала активінің отырысында әкім Бақыт Сұлтанов айтты. Елорда тұрғындарының саны күн санап артып келеді. Қаланың демографиялық өсімі қарқынды. Бүгінгі таңда бас қалада 48 мың бала мектепке дейінгі білім беру орталықтарында тәрбиеленсе, 146 мың бала мектепте оқиды. Осыған дейін биыл 7 мектеп пен мектепке жапсарлас 5 ғимараттың құрылысы аяқталады деп жоспарлануда. Бұдан бөлек 2 мектеп, 1 кәсіби бейінді мектебінің және көру қабілеті нашар балаларға арналған балабақшаның құрылысы жалғасатын болады. Қала әкімі 2019 жылға жоспарланған әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылысына да тоқталды. Денсаулық сақтау жүйесінде дәрігерлерге жүктемені азайту үшін амбулаторлық емхана желісі қайта ұйымдастырылуда. Сонымен қатар 105 жалпы тәжірибе дәрігер учаскелері ашылды. Осылайша біз экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы елдерінің көрсеткішіне, яғни бір дәрігерге жүктеме 1700 адам деген көрсеткішке қол жеткіздік.